Art Global жаһандық кеңістіктегі Қазақстанның заманауи мәдениеті туралы телевизиялық бағдарлама. Ел мәдениетінің бір саласы кинематографияға биыл әлемнің назары ауды. Отандық актерлер шоқ жұлдызының арасында тағы бір жарық жұлдыз пайда болды. Самал Исламова 71-ші Канн кинофестивалінің үздік актриса жүлдесін жеңіп алды. Ол ресейлік режиссер Сергей Дворцевойдың «Айка» фильміне түскен болатын. Самал Петропавл қаласының тумасы. Я лично, скажем так, очень хотела и думаю, что... Өз басым фильмнің жүлделі болған қаладым. Өйткені ол бас жүлдеге лайықты. Бұласа, күрделі картина, психологиялық драма, кейіпкердің жан күйзелісінің, оның қалайша өзгеріске ұшыраған көрсетеді. Сүрлім оңай болмады. Барлығы да жан тәнін салып жұмыс істеді. Әрине, үмітіміз болды. Өз басым басқа сыйлықты күткен едім, бірақ бұл сыйлық тек менің ғана емес, барлық түсіру тобының жетістігі деп айта аламын. Этот приз тоже не только мой, но и всей съемочной группы. Қазақстандық актрисаның жетістігіне бейжай қараған адам елімізде сірә жоқ шығар. Айка фильм әлемнің үздік 20 фильмінің қатарына кірді. Ал бұрынғы кеңес одағы кеңістігінде Алтын пальма бұтағы жүлдесіне ие болған жалғыз актриса бұл Самал. Мне помогало, конечно, желание сделать... Картинаны сәтті шықса екен деген тілек мені үнемі алға жетелеп отырды. Біріншіден, актер режиссерге сену керек. Бұл өте маңызды. Мен режиссерге сендім. Өткен ол бастаған картинасын ойдағыда шығармайынша тыным таппайтын адам. Самалдың өміріндегі болашағын айқындаған маңызды оқиғалар ойламаған жерден болыпты. Дворцевойдың қызғалдақ фильмі, ресейлік театр өнерінің институты Айка Канны. Мен журналист болуды армандадым. Актриса боламын деп ешқашан ойламаған едім. Самалдың өміріндегі алғашқы кездесу оқиға Петропавловск қаласында болады. Ол сүріне сенімді болмаса да өнер колледжіне емтихан тапсырып өтіп кетеді. Колледждің төртінші курсында оқып жүрген едік. Дәлізде үлкен кастинг өтіп жатыр екен. Менің құрбыларым көркем сөз оқып, би билейтін өнерледі. Сондықтан мұны тіпті маңызды деп қарамадым. Маған тек бірнеше сұрақтар қойды. Сиыр сауалатынды айттым. Қандай рөлдерде ойнағым келетінін сұрағанда, тек басты рөлдерді деп жауап бердім. Есть корову, какие роли вы хотите исполнить? Я сказала только главные, вот что-то в этом роде. И через месяца три, наверное, мне позвонили. Жайдан кейін маған қоңырау шалып, мен түскен бейне жазбаны көріп отырғандарын айтты. Алматыға келе аласың ба деп сұрады. Қалтамда билет алатын ақшам болмаса да барамын дедім. Тура күні ертең бару керек болды Алматыға. Билетімде жоқ, бірақ баруға уәде бердім. Міне, қызғалдақ фильміне осылай келген едім. Не билеты соответственно, ничего, но я сказала, да, я могу приехать. И так я попала в тюльпан. Осылайша Самал Қазақстанда туған ресейлік режиссер Сергей Дворцевоймен танысады. Қызғалдақ фильмі ресей режиссерінің алғашқы фильмі. Самал бас кейіпкердің әпкесінің рөлін ойнаған. Фильмді түсіру ұзақ уақытқа, 4 жылға созылған. Қызғалдақ режиссердің үмітін ақтады. Фильм Канн фестивалінің ерекше көзқарас номинациясының сыйлығына ие болып, көптеген фестивальдердің оң бағасын алды. 2008 жылдан ең көп марапатталған картинаның қатарынан табылды. Дегенмен дүниежүзі мойындағанына қарамастан фильмге Қазақстан қоғамы ықыластан пат. Вы знаете, ведь в профессии, в нашей, самое важное, что... Біздің кәсібімізде ең маңыздысы түрлі пікірлердің болуы. Пікірлер тек бір жақты болса, ешқандай мән қалмас еді. Өйткені өнер сан алуан ой пікірлер тудырады. Біз әр түрліміз ғой. Біреуге ұнауы, келесі адамға ұнамауы, сезімін оятуы мүмкін. Өнердің мәні осында емес пе? И пробудить у нас какие-то чувства. На то и есть искусство. Міне 10 жылдан кейін Дворцевой мен Исламованың шығармашылық әріптестігіне бүкіл әлемнің тағы назар ауды. Бұл жолы шетелдік сыншылардың құрмет қошеметіне Қазақстанды кинематографты бағалаушылар қосылды. Канадағы жеңісінен кейін Самал бір күннің ішінде ақ бүкіл республикаға танымал болды. Я не ожидала, что я получу приз. И, конечно, для... Сыйлыққа ие болатынымды күтпеп едім. Әрине, Канн фестивалінде басқа актриса жүлделі болып жатса, мен де қуанар едім. Награду на Каннском кинофестивале я бы тоже порадовалась. И, конечно... Халқыма, бүкіл Қазақстанға менің қуанышымды бөліскендер үшін көп рахмет. Олар да фильмді көргісі келіп, картина шығатын уақытты күтіп жүрген шығар.
ждут и хотят посмотреть эту картину. Айка фильмінің де тағдыры бас кейіпкердің өмірі сияқты күрделі. Қар басқан Мәскеуде жұмыс деп жанталасқан Қырғызстаннан келген жас қыздың оқиғасы 6 жыл бойы түсірілген. Оның себебі Дворцевойдың ерекше режиссерлік стилі. Табиғи жағдайдың да әсері зор. Режиссер қаланың қардың астында қалуын ұзақ күтіпті. Осы уақыт ішінде Самал кейіпкерінің бейнесімен өмір сүрген. Вот есть сцены, допустим, я на примере этого расскажу вам. Бір көріністің мысалында айтып берейін. Ояну көрінісі бар. Ол үшін алдын ала дайындығымды айтайын. Тұздалған ақтабан балықты молынан жеуге дайындалдым. Түннің бір уағына дейін ұйықтамай түсіру алаңына бару керек. Декорациялар біз тұрған жерге жақын болды. Сонда барып екпетіммен ұйықтамын. Сондағы бүкіл топ келіп, жарық жағып, мен оята бастайды. Мен оянғанда барлығы да табиғи түрде өмірдегі сәт сияқты болды. На это место, где я должна была просыпаться, я засыпала лицом вниз. И вот вся группа, которая должна быть там, они подходили туда и потом включали свет и начинали меня будить непосредственно. Әрине, бет әлпетім сіп кеткен. Барлығы жақсы, сенімді түсірілді. Сергей бәрі жақсы, тамаша түсірдік деді. Одан кейін бір айдай өткенде Сергей келіп, қайта түсіру керек. Өйткені оянып, жан жағыңа қарағанда, мен қайдамын деген сәт болмады деді. Жақсы. Все было хорошо. И потом... Через какое-то время Сергей говорит, уже, наверное, месяц прошел, он говорит, надо переснимать, потому что нужно, чтобы она проснулась и огляделась вокруг, где она проснулась, допустим. Хорошо там, допустим. Біз Самалға Халықаралық Евразия кинофестивалінің қарсаңында жолықтық. Актриса негізгі байқаудың қазылар алқасының құрамында. Фестиваль тамада аумағында аса маңызды кинофорум. Оның басты мақсаты қазақстандық кинематография өнерін дамыту. Биыл фестиваль 14-ші рет өтті. Егемендік алғаннан бері қазақстандық киноиндустрия тарихының жаңа кезеңі басталды. Жыл сайын сапасын айтпағанда отанды кинокартиналардың саны ұлғайып келе жатқанын статистика көрсетіп отыр. Оларды бір-бірінен ерекшелейтін шығу тегі. Мысалы, коммерциялық фильмдер, мемлекет субсидиялайтын фильмдер және авторлық фильмдер бар. Әрқайсының тағдыры әр түрлі. Прискорбно, что эти модели, они как бы существуют параллельно друг с другом. Бұл үлгілердің бір-бірімен қатар өмір сүріп жатқаны өкінішті. Коммерциялық кинода қалыптасқан үлгімен жүре бермей, ерекше авторлық дүниелерді ұсынса екен. Тапсырыспен түсірілетін тарихи фильмдердің де ерекше бет-бейнесі болса деймін. Біздің авторлық киномызды әлемде танып қана қоймай, көрермен қарап шығып, баға бере алатындай болғанын қалаймын. Өкінішке орай, әлі бұлай емес. Әртүрлі киноны көрсетуге тырысып жатқан алаңдар кинофестивальдердің бар екені қуантады. Киноплощадки, кинофестивали, которые вот пытаются показать это разное кино, это тоже радует. Киновед Инна Смайлова атақты жаңа қазақ толқынның ізбасарлары бар екенін айтады, дегенмен оларға да әлі өз елінде түсініспестік басым. У них уже какой-то новый подход. Олардың тәсілі, бейнелеуі, тарихқа, кейіпкерге және ең бастысы өз ортасына деген көзқарасы мүлде басқа. Мұнымен айналысып жүрген жастарға құрметім шексіз. Қазір олар танымал, жұлдыздары жанып ақ тұр. Әділхан Ержанов, Эмир Байғазин, Жаслан Пошановты айтамын. Жалпы қазір қазақ киносына қызығушылық жоғары. Шетелдерде тіпті зор құрметпен қарайды. Бізді танитынына, бағалайтынына өте қуаныштымын. Көрерменге жол тартатын түрлі кинолардың арасында дәл осы авторлық киноның лайықты бағаланбай қалып жатқанын білеміз. Артхаус кинофестивальде жарқырағанымен қалың бұқара мен ресми мәдениет үшін мүлде жұмбақ әлем болып қалуы қалыпты жайт. Мысалы, Дворцевойдың қызғалдағы, Ержановтың иелері, Байғазиннің үндестік сабақтары және тағы басқалары. Авторское кино – это, прежде всего, кино, которое раскрывает какие-то вот болевые точки. Хотим мы этого... Авторлық кино деген біз қаласақ та, қаламасақ та, әуелі қоғамдағы түйткілді мәселелерді көрсетеді. Олар барлығына бірдей ұнамауы мүмкін. Олар барлығын жақсы жағынан көрсетуге міндетті де емес. Кинематографияда дүниетанымдық нәрселер жасау маңызды. Ал олар кез келген адамға түсінікті бола бермейді. Өмір сүру деңгейі жақсы елдерге қарап тамсанамыз. Дегенмен олардың фильмдерін көргенде адамның жалғыздығы, әлеуметтік шиеленістер сияқты мәселе елдердің барлық елдерде бірдей екенін байқаймыз. Бірақ ол елдер бұл мәселелерді ашық айтуға қорықпайды. Барлығы бірдей жақсы болмайтынын ашып көрсетеді. Өнер деген ең әуелі гуманизмге, адамгершілікке ұмтылыс. Адамның жаны тыныш, өмірінде бәрі жақсы болса дейді. Міне, өнердің берері осы. На душе хорошо, в жизни хорошо. Этим занимается искусство. Қазақстандық режиссерлер бірнеше жыл бойы халықаралық фестивальдерге кинотаспаларын ұсынып жүр. Оңтүстік Корея, Франция, Германия, Индия – бұл біздің кино жүлделі болған елдердің қысқа ғана тізімі.
Искусство, оно не подчиняется времени. Потому что вот представитель... Өнер уақытқа тәуелді емес, өйткені кино әлемінің өкілдері, режиссерлер күнде пайда болуы мүмкін. Они могут появиться завтра или послезавтра. И, конечно, сейчас вот я очень рада, и я вот очень порадовалась, когда... Ерекше көзқарас байқауына қазақстандық режиссер қатысатын білгенде қатты қуандым. Осының бәрін көріп отырып қуанамын. Қазақстандық киноның әлемдік деңгейде болғанын қалаймын. Это смотрю, и как мне очень приятно. Я бы очень хотела, чтобы, конечно, казахстанское кино оно было на мировом уровне. 71-ші Кан фестивалінде Самал Ислямова мен қатар Қазақстанның атын жария еткен тағы бір адам болды. Кан фестивалінің ерекше көзқарас бағдарламасының аясында Әлихан Ержановтың «Әлемнің мейірімді бейжайлығы» атты жаңа фильмінің тұсаукесері өтті. Фильм бас жүлдеге ие болмағанымен романтикалық оқиға Европа сыншыларының оң бағасын алды. Ой, вообще все было волшебно, конечно. Ғажап болды. Біз нәтижесін естігеннен картинаға деген ықыласты бірден байқадық. Себебі бірден бізге көптеген мақтау хаттар келе бастады. Ал елге оралғанда атақты киногерлерден бастап құрмет ілтипаттарын білдіріп жатты. Приехали, то есть это было такое пиетет уже на уровне, да, то есть таких как бы маститых кинематографистов. Инна Исмаилова фильмнің редакторы. Ол қолжазба кезінен бастап фильмнің ғажайып атмосферасы қалыптасқанын айтады. Нәзікте трагедиялық романтикаға толы әлемнің мейірімді бейжайлығы фильмі махаббат оқиғасын баяндайды. Мне кажется, Адильхан здесь немножко поменял свой стиль, немножко вот как-то вот нашел. Менің ойымша мұнда Әділхан стилін сәл жаңартқан сияқты. Бір жағынан сол бұрынғы Әділханды көрсек, екінші жағынан кейіпкерлердің тіршілігін, өмірін өзгертудің ешбір мүмкіндігінің жоқтығын көреміз. Ең бастысы әлеуметтік қалыптасқан орта мен жаңалықтың күрделі шиеленісін көреміз. Және осы жаңа дүниеден махаббат тақырыбы басталып, өмір мен махаббаттың күресі туындайды. Социальной реальностью и новое то, что возникает, это как бы тема любви. И вот здесь начинается борьба, то есть любовь и жизнь. Это вот чувствительная сторона, которая складывается, я не знаю, цвет. Түстер, жарық, кеңістік, камераның қозғалысы. Тамаша кейіпкерлер, актерлерден тұратын картинаның сезім талғыры. Актерлерге мың алғыс, өйткені мұнда актерлік ансамбльді құру оңай емес. Әлханның карикатуралық стилі қалған. Мұнда барлығы табиғи сезімдер, барлығы тыныштық, мимика, баяу қозғалысқа құралған. Және осының бәрінен адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасы. Өмірдегі ең маңызды нәрселер туралы оқиға пайда болады. Своя история, история человеческих отношений и того, что все-таки нужно, что важнее в этой жизни. Кинотуындыда ұлттық символизм деген ұғым бар. Бұл қандай да бір елдің ұлттың киносы, кино тілінің белгілі элементтерінен қалыптасатын. Көрген адам бірден танитын біреге ерекшелік сипат. Өкінішке орай қазақ киносының қалыптасқан бірден тануға болатын стилі бар деп айту қиын. Дегенмен жекелеген белгілі композициялар біздің кеңістігіміздің көріністері. Кең даламен, көгі аспанмен, кеңістіктегі кейіпкермен және тағы сол сияқтылармен байланысты мифологиялық, табынушылық дүниелерді бірден тануға болады. Менің айтайын дегенім, ұлттық дүние тек фольклормен немесе тарихи киномен шектелмейді. Авторлық фильмдерде оған өз үлесін қосады. Мен осындай көзқарасты жақтаймын. Өйткені дәл осы авторлық кино бұл дүниелердің қиюын тауып, әлеуметтік жағдайды көрсете отырып, біріктіретін формуланы табуға тырысады. Они уже узнаются и они как бы читаются очень хорошо. Ширек ғасыр бойы жаһандануға ілесіп, өндіріс, импорт, дистрибьюция мен фильмдерді көрсету сияқты кинокоммуникацияның барлық салаларында терең өзгерістер орын алған. Абсолютно другое время, это время с другими традициями, с другими требованиями. Бұл жаңа дәстүрлі талаптары бар мүлде басқа уақыт. Бұл жерде кинематографистер іске асыру жолдарын өздері іздейді. Мұндай ізденістері өте дұрыс. Өйткені біз ұзақ уақыт бойы кеңестік киноөндірістің ішінде жүрдік. Біз мемлекеттің қаражатын, қашан бізге қозғау салатынын күтіп жүре береміз. Бұл дұрыс емес. Бұл тұста продюсерлік жүйе маңызды. Ол енді ғана қалыптасып келе жатқандықтан әзірге деңгей төмен. Бірақ қазір продюсерлер фильм деңгейінің тек дайын соңғы өнім ғана емес, ол туралы көрермендерге кинофестивальдерге айтып жеткізу, көрсетудің өте маңызды екенін түсініп келе жатыр. Осының барлығын іске асыруға жастардың ұмтылып жүргені қуантады. Именно молодые сейчас стремятся и это делают. Я очень рада, что у них выходит. Кино қоғамның бет-бейнесін көрсететін айна іспетті. Бүгін сіздерге осы айнаға қарауға дәті барып қана қоймай, оны бүкіл әлемге көрсете алған адамдар туралы баяндадық.